Мәскеу қаласында ТМД экономикалық кеңесінің 67-ші отырысы өтті. Жиында тәуелсіз мемлекеттер достастығына мүше елдердің өкілдері экономика саласына қатысты 20-ға тарта мәселен талқылады. Оның қорытындысы бойынша бірқатар нақты құжат қабылданды. Олар ТМД елдері экономикалық дамуының 2020 жылға дейінгі стратегиясының 3-ші кезеңін іске асыруға арналған жоспар, аймақаралық ынтымақтастық туралы конвенция және халықаралық электробайланса қызметін көрсеткен кезде операторлардың өзара есеп айырысуы туралы келісім. Тараптар бұдан бөлек ТМД-дағы еркін сауда аймағы туралы келісімнің іске асу барысы туралы есеп тыңдап, соғысқа қатысқан ардагерлерге ТМД көлемінде бірдей жеңілдік жасау жайын пысықтады. Осы және өзге де мәселелер енді үкімет басшыларының қарауына ұсынылады.